Ассаламу алейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Ерша Жаскелеңұлы және Нұржан Келдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Еліміздің мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы ар-намысы мен абыройын сотта қорғайтын болды. Бүгіннен бастап қаламыздың тұрғын үйлеріне жылу жіберіледі. Ерекше қамқорлықты қажет ететін жандар оралдық көрермендерге бар өнерін паш етіп, айрықша ілтипатқа ие болды. Депутаттардың сұрағына нақты жауап бере алмаған энергетика министрі Қанат Бозымбаевты мәжіліс төрағасы сабағына дайындықсыз келген студент кетеңеді. Энергетика министрі бүгін мәжіліс депутаттарының алдында Париж келісімін ратификациялау туралы заң жобасы бойынша келгенді. Париж келісіміне сәйкес Қазақстан қоршаған ортаға орасан зиян келтіріп отырған кен өндіру жүйесінен бас тартып, энергия көзін таратудың балама түрлеріне көшуі тиіс. Париж келісімі индустрияландыруға дейінгі деңгеймен салыстырғанда жаһандық орташа температура өсімін 2 градустан асырмай ұстап отыруға бағытталған. Төмен көміртекті және жасыл экономиканың дамуына қаржы таратуды көздейді. Париж келісімі 2015 жылдың 12 желтоқсанында қабылданды. Қазақстан 2016 жылдың 2 тамызында келісімге қосылу туралы шешім қабылдады. Бүгінде Париж келісімін 75 ел бекіткен. Толығырақ тілші репортажынан. Бүгінде тау-кен өндірісі елімізде қарқынды жұмыс істеп жатыр. Электр энергиясының 70%-дан астамы көмірден алынады. Бұл Қазақстан үшін арзан энергия көзі болып табылады. Алайда оның қоршаған ортаға әкеліп отырған зияны зор. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше улы заттардың ауаға тарау деңгейі 2030 жылы 55 гигатоннаға жетуі мүмкін. Барынша жоғары деңгей 40 гигатоннадан аспауы тиіс. Ал бұл қалдықтардың басым бөлігі парникті газдан шығады. Қазір әлем болып жаһандық жылу қаупімен күресті бастады. Мәжілісте қаралған Париж келісімінде мақсат осы. Олай болса, Қазақстан көмір энергетикасынан бас тартуы тиіс. Өйткені Париж келісімінің егер сәтті іске асылған жағдайында энергия өндіру сала көптеген өзгеріске ұшырайды, құрымдылық өзгерістер болады. Мысалы, қазірдің өзінде көмірсектіке әлемдік сұраныс төмендейді деген пікірлер бар. Бұл дегеніміз бюджет түсімдерінің төмендеуіне, жұмыс орнын қысқартуын алып келеді. Қандай алдын алу шаралар жоспарланып отыр? Алайда энергетика министрінен нақты жауап алу мүмкін болмады. Бізде жасыл экономикаға осы жаңа энергия құру тетіктерін оны концепцияларымыз бар. Осы баламалы энергетиканың көздерінен энергия шығаратын 10% тиесілі болады. Бозымбаев көмір энергетикасынан бас тартқан күнде кеншілердің тағдыры не болатын туралы жоспардың жоқ екенін айта алмай әлек болды. Министрдің бұл қылығы спикердің араласуына кеп соқты. Сұрақ мынау көмір энергетикасын бас тартуға жағдайды біз дайынбыз ба? Бағана сұрақта неше мың адам жұмыс істейді осы мынау көмір шығаратын өндірісті. Олармен не істейміз? Жұмыс орындары қайда болады? Әрине, 3% болды, 0.5% болды, жасыл экономика, ол түсінікті нәрсе, ол қазір анықтама бәрі жерде беріп отыр. Олар туралы не болады? Сол ғой сұрақ болған. Дұрыс, Нұрлан Зайроллаұлы. Жасыл энергетика көшу, ол бір күнде емес қой. Жалпы 50 жыл әлі бар. Сол. Сондықтан бір күнде бұл мәселені шешілмейді, оған дайындалу керек. Бірақ та қазіргі таңда таза энергия... Онда мысалы мынау Париж келісімге 50 жылдан кейін келейік. Жоқ, Нұрлан Зайроллаұлы. Ақырында мардымды жауап болмаған соң мәжіліс төрағасы энергетика министріне сұрақты бейне бір оқушыға сабақ үйретіп жатқандай түсіндіруге тырысты. Көмір энергетикасынан бас тартсақ, қандай біздің алдын алу шараларды қабылдауымыз керек? Көмір энергетикадан бас тартсақ, бізде моногородтар бар. 45%-ын... Мысалы, мынау тұрған Қарағандыда 16 шақты бәрі жабылса, жұмыс орны қандай болады? Қай жер жұмыс істейді? Бюджетке салық түсіп отыр бүгін. Осы сұрақтарға жауап беру керек.
Негерек сұрақтарына нақты жауап алмаса да депутаттар Париж келісімінің қажеттігін ескеріп бірінші оқылымда мақылдады. Енді Қазақстан парникті газдың қалдықтарын 15% азайтуға міндетті. Ол үшін энергия көзін тартудың баламалы жолын өтуі тиіс. Ал бүгінде елімізде жасыл экономикаға өту кезеңі әзірге өте төменгі көрсеткіште. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Еліміздің мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы ар-намысы мен абыройын сотта қорғайтын болды. Бұл жайында аталмыш министрліктің баспасөз қызметі хабарлап отыр. Өздеріңізге мәлім, Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының бұрынғы студенті Еңлік Сыдықова есімді бойжеткен Арыстанбек Мұхамедиұлы өнер академиясының ректор қызметін атқарған кезде оқуға түсуге келген қыздан $3000 теңге пара сұрап, онымен жақындасқысы келгенін айтқан. Әлеуметтік желіде тараған видеода қыз 2011 жылы Мұхамедиұлы ректор болғанда академияға ақшаға түсіріп беретінін айтты және екі-үшті ұсыныстар айтты деп мәлімдейді. Елді шулатқан мәлімдемеден кейін Арыстанбек Мұхамедиұлы өз кезегінде бұл мәлімдеменің шындыққа жанаспайтынын мәлімдегенді. Министр мұндай арандатушылық видео үндеудің пайда болуын режиссер Талғат Жәнібековтің жобасымен байланыстырып отыр. Айта кетейік, осыған дейін мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы бопсалады деп айыпталған Талғат Жәнібековті сотқа берген болатын. Даудың бәрі «Феникс» жобасы бойынша фильмнің түсірілім жұмыстарының қаржы мәселесі тексеріліп жатқаннан туындап отырған, деді министр. Кейін белгілі әртіс мәдениет қайраткері Тұңғышбай Жаманқұлов та министрді айыптады. Ал мәдениет министрі кейбір ақпарат құралдарына берген сұхбатында «Феникс» фильмін түсірген продюсерлік орталықтың құрылтайшысы Тұңғышбай Жаманқұлов екенін айтты. Бұл да осыдан әрі жалғасын тапты. Тағы бір Роза Бақтығалиева есімді келіншекте мәдениет министрі өзіне тиісті деген айыптау шықты. Бұл Арыстанбек Мұхамедиұлына тағылып жатқан жалама әлде шындық па? Парламент мәжілісінің депутаттары бұл арандатушылық әрекетті бағалады. Мемлекеттік қызметкердің жүріс-тұрысына қатысты сұрақтар барлығы мемлекеттік қызмет туралы заңмен реттеледі. Сол зан бойынша әрбір қызметкер өзінің мүддесін, өзінің ар-намысын қорғау үшін сот арқылы шешуге мүмкіндік. Судя по тому, что по последним данным министр обращается к услугам адвоката, я думаю, что здесь имеет место и кураторство. Это уже похоже на травлю. Я считаю, что должно быть это дело рассмотрено. Есть у нас было, по крайней мере, агентство по госслужбе, пусть рассматривают это дело. Бүгіннен бастап қаламыздың тұрғын үйлерінде жылу жіберіледі. Қыстың қаһарына қаладағы жылу орталықтары бүгінде тастай дайын көрінеді. Шаһарымыздың 1164 тұрғын үйін жылумен қамтамасыз ету жұмыстары 3 күн бойы жүргізілмек. Бұл туралы Жай жылу қуат акционерлік қоғамы да хабарлаған болатын. Сюжетке зер салайық. Ауа райының көрсеткіші жылу беру үрдісін бастауға қолайлы болып, бүгіннен бастап тұрғын үйлерге кезең-кезеңімен жылу жіберіле бастады. Сонымен қатар қаламыздың барлық әлеуметтік нысандары толығымен жылумен қамтылған. Біріншіден біздер жылу беру науқанын жылу беру ережелері көрсетілген 2013 жылы бекітілген мәслихат шешіміне сәйкес жүргіземіз. Бұдан өзге басқа да параметрлер көрсетілген қала әкімдігінің қаулысы да ескеріледі. Ауа райының орташа температурасы жылу беру науқанына қолайлы болғандықтан Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы бүгіннен бастап барлық тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандарға жылу жіберілсін деген бұйрық шығардық. Айта кетелік, биыл қаламызда алдағы қыс маусымына дайындық жұмыстары өте қарқынды жүрді. Соның нәтижесінде қаладағы жылу электр орталығы құрылғылары, қазандықтар мен жылу желілері күрделі жөндеуден өтті. Аталмыш жұмыстарға Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы 300 миллион теңге қаражат қарастырған болатын. Апатты учаскелерді анықтау мақсатында 7 гидравликалық сынақтар жүргіздік. Сынақтар барысында анықталған апатты учаскелер желілері ауыстырылды. Күзгі сынақтың нәтижесінде құбыр желілері қалыпты түрде қызмет атқарып тұрғандығы анықталды. Сонымен қатар акционерлік қоғам Нұрлы жол бағдарламасы аясында 2 жылу магистралін қайта құру жұмыстарын жүргізген. Аталмыш жобаларға 375 миллион теңге бөлінген болатын. Айдана Мәуленқызы, Айболат Жақпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының Шыңғырлы ауданында биылғы жылдың өзінде 23 жоба жүзеге асыпты. Бұл жұмыстар халықты жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының негізінде атқарылған көрінеді. Жобаға республикалық бюджеттен 60 миллион теңге бөлініп, 23 кәсіпкерге несие берілген. Арна тілшісі Шыңғырлы ауылдық кәсіпкерлермен кездесіп, бюджеттің қаражатын игерілу жайын біліп қайтты. Шыңғырлы ауданына республикалық бюджеттен әлеуметтік нысандар құру мен қайта құруға 280 миллион теңге бөлінген екен.
Халықты жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы негізінде берілген қаражаттың 60 миллионы шағын және орта бизнес игілігіне беріліпті. 25 миллион жетпіс теңге 12 адам, 11 адам жаңағы алат, ол жаңағы соның ішінде 5 адам шағын бордақылау мал алаңын ашуға 12 миллион, қалғандары осы жаңағы қараша айларында бәрін біздер соны жаңағы игереміз. Қазіргі таңда 23 жоба мақылданып, 60 миллион теңгенің 35-ке жуығы игеріліп үлгірген. Мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көріп отырған кәсіпкерлер бүгінде бүтінде бір кәсіп иесі болып қана қоймай, жаңа жұмыс орындарында ашып отыр. Бетонный изделие, жаңағы енді 20-да 40 стеновой тас, керамзиті блок, сосын перегородочный блок, керамзиті блок, енді былай орнек тас, жиек тас, жаңағы орысша айтқанда брусчатка, бордюр. Дорожный бордюр бар, тротуарный жаңағы портовый камень, сосын бетонный кольца. Екі диаметр жаңағы біреу енді бір кольца жаңағы бір метр диаметрі, высоты тоже бір метр. Екіншісі полтора метровый диаметр. Ол енді ауылдық адамдарға септикқа, құдыққа салуға соған дайындап. Сондай бетонный заттар шығарамыз. Айта кетерік, биылғы жылы ауданда өткен жылмен салыстырғанда өз кәсібін ашуға ниет білдіргендер саны 7%-ға артыпты. 6 миллионнан астам қаражатқа жастар практикасы бойынша 4 маман қайта квалификациядан да өтіп үлгеріпті. Қуанар Мұсағалиева, Дәурен Дүйсенбиев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Аймағымызда бағалы мезі үшін кейік жануарын аулау қиғалары тыйылмай отыр. Бұл туралы облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы хабарлады. Тек үстіміздегі жылдың қыркүйек айында 3 браконьерлік факция тіркелген екен. Солардың бірі 12 қыркүйек күні анықталды. Қазталов аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлерімен 32 жасар Дэо маркалы автокөлік жүргізушісі ұсталып, көлік салонында 40 кейік мүйізі табылып тәркіленген. Келтірілген залал 17 миллион теңгені құрады. Бұдан өзге 18 қыркүйек күні Тасқала ауданында 22 жасар УАЗ автокөлігін тізгіндеген жүргізуші ұсталып, тергеу барысында киіктің 5 өлікшесі табылған. Қылмыс салдарына келтірілген залал көлемі 2,15 миллион теңгені құрады. Қазіргі кезде 18 қылмыстық іс қозғалды, 19 адамға. Оның ішінде қазіргі кезде 4-і соттың шешімімен 5 адам шарт түрде 1 жылдан 2 жылға дейін шарт түрде бостандығынан айырылды. 1 адамға 1,5 жыл бостандығынан айырылу кесілді. Бұның нәтижесінде жануарлар әлеміне келтірілген 13 миллионның үстінде залал өндірілуге кесілді. Жаңа браконьерлерден 6 аңшылық мылтық, 2 рация, 2 мотоцикл тәркіленді. Бұл енді қазіргі кезде киік қорғау жұмыстары күшейтілуде. Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау саласында көш бастап отыр. Бұл нәтиже денсаулық сақтау ұйымдарының жұмысын рейтингтік бағалау барысында анықталған. Осы орайда облыстық перинаталдық орталық үздіктері арасынан табылған болатын. Перзентхананың тыныс тіршілігімен арна тілшілері танысып қайтты. Аймағымыз бала туу көрсеткішінің жылма-жыл артуы жағынан республика бойынша алтынға қатарда. Облыстық перинаталдық орталықтың құрылғанына биыл 6 жыл толып отыр. Мұнда әйелдер мен жаңа туылған нәрестелерге неонатология, реаниматология, акушерлік және гинекология салалары бойынша қызмет көрсетіледі. За 9 месяцев принято уже. Перзентханамыз орталық статусын иеленгелі 6 жылдай уақыт өтті. Бүгінгі таңда орталығымыз 3-ші деңгейлі ұйым болып анықталған. Орталық жүкті әйелдерге, жаңа босанған әйелдерге, босанатын әйелдерге, сондай-ақ репродуктивті функциясы бұзылған әйелдерге жоғары технологиялық медициналық көмек көрсетеді. Біздің міндетіміз пациенттердің сұраныстарын қанағаттандыру мен қызметкерлердің кәсібилігінің, жоғары технологиялардың және заманауи жабдықтардың үйлесімділігі негізінде жоғары сапалы медициналық қызметтер арқылы ана мен бала денсаулығын қорғау. Ана мен бала орталығы заманауи медициналық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Ағымдағы жылдың өткен 9 айында облыстық перинаталдық орталықта шамамен 5 мыңдай нәресте дүние есігін ашқан. Ребенок у меня второй.
Жақын арада ұлды болдым. Бұдан өзге қызымыз бар. Денсаулығымыз жақсы. Қазақстанның демографиясын өсіруге әлі де үлес қосамыз. Орталықтың көрсеткен қызметіне дән ризамын. Мұнда ана мен бала үшін барлық жағдай жасалған. Бүгінгі таңда орталықта 470 адам жұмыс жасайды. Мыңдаған ана мен баланың аман-есен қауышуына жәрдемдесіп келе жатқан орталық қызметкерлерінің біліктілігі жоғары, үнемі кәсіби деңгейлерін арттырып отырады. Олар босанушы әйелдерге медициналық көмектен бөлек моральды, психологиялық қолдауды да көрсете біледі. Бұлай деп орталық қызметкерлері сендірді. Именно перинатальный центр я выбрала, потому что здесь платят. Аудандардан және қаладан келген әйелдер біздің қызметімізге жүгінеді. Босандырғаннан кейін нәрестенің ахауы болса, біз осы жерде тексеріп, қажетті шараларды қолданамыз. Туасала көмек көрсетеміз. Жұмысымыздың нәтижелі болуына тырысамыз. Бала туу көрсеткішінің үздіксіз өсуі аймақ тұрғындардың әлеуметтік жағдайының жақсара түскендігінің көрсеткіші. Айдана Мауленқызы, Айболат Жақпар, Александр Грабарев, ТТК-РЭКО телеарнасы. Қадірменді көрермен, назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасын ұстамыз. Ендеше арнамызбен бірге болыңыздар. Дәстүрлі шабыт халықаралық фестиваліне қатысушыларды тіркеу басталды. 3-8 қараша күндері Астанада 19-шы шабыт халықаралық шығармашылық жастар фестивалі өтеді. Бұл конкурстар 6 номинацияда сайысқа түспек. Байқау қорытындысы бойынша классикалық музыка, халық музыкасы шығармашыл үздік орындаушы, үздік эстрадалық вокал орындаушысы анықталады. Сондай-ақ дарынды артистер, бейнелі өнер, үздік әдеби шығарма және хореография номинацияларында бақтарын сынайды. Конкурстарды іріктеу 3 кезеңмен өтеді. Қатысушылардың репертуары мен әрбір музыка аспапқа арналған шығармаларды ұйымдастырушылар алдын ала белгіленеді. Шабыт халықаралық шығармашылық жастар фестивалі 19-шы рет өткізіліп отыр. Айта кетейік, фестивальда тек қазақстандықтар ғана емес, шет мемлекеттердің азаматтары бағын сынайды. Бұған дейін шабыт фестиваліне Австрия, Израиль, Италия, Литва, АқШ, Түркия, Франция, сондай-ақ Беларусь, Қырғызстан, Польша, Ресей және Өзбекстан өкілдері қатысқан. Көрермендер үшін кіру тегін. Павлодар облысындағы ірі қара малдың 1% бруцеллез ауруын жұқтырған. Нұр Отан партиясының Павлодар облыстық филиалында Агробизнес 2020 агроөнеркәсіптік кешеннің даму бағдарламасын жүзеге асыру және ветеринариялық қауіпсіздік жағдайды талқылады. Алайда аса қауіпті аурулардың алдын алу шараларына қарамастан ірі қара және ұсақ малдың бруцеллезді жұқтыруы күрделі мәселе болып тұр. Жыл басынан бері 312166 бас ірі қара мал тексерілді және оның 3052-сі немесе 1% ауру жұқтырған. Ивушка шипажай маңнан алыс емес жерде сыр малының бас сүйектері шашылып жатыр. Көрер көзге тұрпыдай тер орнынан алыс емес орналасқан саяжай бірлестіктерін тұрғындары мұндай жағдамен бұрын соңды кездеспегендерін айтады. Тау-тау болып үйілген ірі қараның өлекселері жер ана қойнауын ретсіз бүлдірген айтпағанда, кезбейттер арқылы түрлі жұқпалы аурулар ошағын таратуға себепші болмысын дедік. Осы ретте құзырлы орган өкілдерде аталмыш мәселені өз бақылауына алса игі. Оралдағы Гагарин көшесі 67-ші мекен жайы бойынша орналасқан үй тұрғындары шұрық тесік төбесіне шағымданып отыр. Жылдар бойы оларға мемлекеттік бағдарлама бойынша жаңғырту жобасы ұсынылып келген. Ашынған тұрғындар қажетті қағаздарды жинақтап, жобалық сметалық құжаттарды да дайындапты. Алайда бюджеттен қайта жаңғыртуға арналған қаражат табылмай қалған. Гагарин көшесіндегі 90 пәтерлі 67-ші үй жарты ғасырға жуық уақыт бұрын тұрғызылған. Оның шатыры тесіліп, әбден тозығы жеткен. Пәтер иелері кооперативі қызметкерлерінің шатырға жүргізген ұсақ жөндеу жұмыстары қажетті нәтиже бермей, тұрғындар қанағаттанбай отыр. Мұнда әрбір жауын шашыннан кейін жоғарғы қабаттағы пәтерлердің төбесінен су тамып, тұрғындардың әбден мазасы кеткен. Последние годы үйіміздің 4-ші, 5-ші, тіпті 2-ші және 3-ші қабаттарының тұрғындарының төбесінен күз бен көктем мезгілінде шатырдан аққан су тамып тұрғындарымыздың әбден мезі қашты. Депутаттармен, әкімдіктен осы мәселені осы жылы шешуін сұраймыз. Тұрғындар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы арқылы шатырларын жөндеуге әзір екендігін мәлімдеуде. Шатырды жөндеуге 18 миллион теңгені құрайтын жобалық сметалық құжатнамада дайын. Дегенмен уақыт өтіп жатыр, ал жөндеу жұмыстары жүргізілмей отыр. Аталмыш тұрғын үйдің тұрғындары әкімдік пен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне хат жазып табалдырығын тоздырған. Тіпті бүгінде тұрғын үй қарасты округтің депутаты қабылдау жүргізіп отырған Нұр Отан партиясының филиалы ғимаратына да келіпті. Тіпті үйімізде ұйықтап жатқанда төбемізден аққан судан оянып кетеміз. Менің келінім демікпе дертіне шалдыққан. Оған қоса кішкентай балаларымыз да бар. Осы бағдарламамен шатырымызды түзеп алсақ, санап шаққанда айына 1600 теңгеден төлеуіміз керек екен.
Халық қалауысы атқарушы органдар алдында мәселені көтеретіндігіне сендірді. Я приложу все усилия, чтобы узнать, на какой стадии находится. Сіздің берген өтініміңіздің шешілу деңгейін анықтау үшін барлық күшімді саламын. Тапсырыс беруші әкімдік болып, оған қоса жобалық сметалық құжаттама дайын болса, бұл мәселе жақын арада шешілетіндігі ықтимал. Өз тарапынан жөндеу жұмыстарына қаражаттың бөліну мерзімін, жөндеу жұмыстарының қашан жүргізілетіндігін және кезектегі орындарыңызды анықтауға сендіремін. Қаламызда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасының 5 жылдық тарихы аясында 76 ғимарат жөнделген. Айдана Мауленқызы, Айболат Жақпар, Александр Грабарев, Садықақ Рейгі, телеарнасы. 30 жылдық ғұмырын ұстаздыққа арнаған қаламыздың тұрғыны, тыл және еңбек ардагері Ағилаш Тайбағарова 90-ның белесіне жеткен шақта баспана тауқыметін тартып келеді. Кейіпкеріміз баспанаға мұқтаж жан ретінде пәтер кезегінде 11 жыл тұрса да әлі де қала үшін жағдай пәтер жалғап жүр. Ақжаулықты анамыздың қазіргі жасын айтпағанда, оның жалғыз ұлы да екінші топтағы мүгедек. Кейуананың бұл жағдайын біздің арна тілшілері назардан тыс қалдырмауға тырысты. Ақбота Болатқызы баяндап береді. Қара бешпетінің кеудесін еңбегерінің медальдері кернеген, қарттығына жасы сай таяғына сүйінген Ағилаш Тайбағарова апамыздың саналы ғұмыр ұстаздық саламен тығыз байланысты. Өңіріміздің бұрынғы Тайпақ ауданынан Баянтөбе ауылында дүниеге келген тыл және еңбек ардагері Ұлы Отан соғысы жылдарына қарамастан 8-ші сыныпты тастамай аяқтап, сол жылдары Оралдағы 6 айлық қысқа мерзімді мұғалімдер курсынан өтіп, кейін мұғалімдер институтында ойдағыдай тәмамдайды. Есенсай орта мектебінде 30 жыл еңбек еткен қарт ұстаз егделік жасында баспана тауқыметін тартып келеді. Жалғыз ұлының мүгедектігін айтпағанда жалдап тұрар пәтерінің ақысында жалғыз зейнетақысынан шырып беруден басқа амал жоқ. Пенсияның барлығы квартирге кетеді. 51-ге 65-ге сом төлейді. Сонда ар жағында менің тамағыма ештеңе қалмайды. Ал осы бір рет Ұлы Отан соғысының неше жылдығына үкімет қаржылай көмек берді. Ал биыл қалым тіпті нашар, көмек ештеңе берген жоқ. Ағылы жапайдың бір кездегі жас әріптесі, шәкірті дерліктей қалаға танымал ұстаз, филология ғылымдарының кандидаты доцент Сапашева Клара деседі. 11 жылдан бері біздер квартир жалдап келеміз. Менің мына енем Болат Тайбағарова Ағилаш, еңбек ардагері, тыл ардагері. Содан бері қарай біз квартир жалдап келеміз. Жасы 90-ға келді. Енді біздер сізден тек көмек сұраймыз сіздер. Алда уақытта мысалға 90 жаста аз жас емес қой. Олай былай болып кетсе мен сол үшін тек сізден көмек сұраймын. 11 жыл болды квартир жағалап кеткенімізге. Еске салсақ, бүгінгі күні тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесінде баспанаға мұқтаж ретінде кезекте тіркелген тұрғындар саны 16475 адам. Қазіргі таңда баспана кезегінде тұрғандардың барлығы 6 түрлі санатқа жататын азаматтар. Және олар үшін 6 бағытты ұстанатын өңірлерді дамыту 20-20 бағдарламасы жүзеге асырылып келеді екен. Ал кейіпкеріміз Ағилаш апайдың мәселесі баспанаға кезек күтуден әрі аспай отыр. Қазіргі таңда Ағилаш Тайбағарова Ұлы Отан соғысына қатысқандар мен мүгедектерге, оларға теңестірілген баспанаға мұқтаж ретінде 2005 жылдың 17 мамырынан бастап кезекте тұр. Баспанаға деген кезек саны 150-ні құрайды. Апамыздың жасы 90-да екенін білеміз. Дегенмен тұрғын үй заңнамасына сәйкес баспананы кезектен тыс Ұлы Отан соғысының ардагерлері ала алады. Содан соң пәтердің берілуі жетім және ата-ананың қамқорынсыз қалған балаларға. Пәтерді кезектен тыс берердей жеңілдік жоғарыда айтқан санаттан өзгесіне қарастырылды. Соғыс жылдарындағы бейнетті жылдарды еңсеріп, өңіріміздің ағарту саласына мол үлес қосқан апамыздың рахатты, көруге лайықталған жылдары баспанаға деген мұқтаждықпен өтуде. Атаулы мәселе қоғамыз үшін сын деуге саяды. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сүйінбеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бәріміз бірдейміз, кемсітуді білмейміз. Батыс Қазақстан облысында дәстүрлі байқаудың облыстық кезең аясында үздік орындаушы, үздік көркем сөз оқушы және үздік жасампаз аталымдарының жеңімпазы анықталды. Ерекше қамқорлықты қажет ететін жандар оралдық көрермендерге бар өнерлерін паш етіп айрықша ілтипатқа ие болды. Қонар Мұсағалиева жалғастырады. Жасыратыны жоқ, қоғамымызда осал топқа жатқызылар, мүмкіндіктері шектеулілерге кейде тең көзқарас, жылы қарым-қатынас, ілтипат жетіспей жататыны рас. Ал бәріміз бірдейміз, кемсітуді білмейміз сайысы қоғам назарын мүгедек жандардың мәселелеріне аударуға, сонымен бірге оларға деген қарым-қатынас пен түсінікті өзгертуге, мүгедектерді қоғамның өзге де топтары секілді барлық мүмкіндіктерін жан-жақты танып,
мойындауға бағытталған. Бүгінгі фестивалімізде жартысынан астамы жастар. Ол көбі 18 жасқа дейінгі балалар бар. Енді мынау арнаулы мектеп интернаттарда оқып отқан балалар бұл тәрбиешілер арқылы, әдіскерлер арқылы бір бағытта жаңағы өнерге бейімделсе, мына ауыл аймақтағы жастардың, балалардың құштарлығы, олардың жаңағы олармен әлде де жұмыс істеп, оларды бағыттай түсуді қажет ететін байқатады да жаңағы біздің конкурсқа қатысқандарды үшін байқап отырмыз. Алдағы уақытта жеңімпаз болатын адамдарды байқауға болады, балаларды. Облыс аудандарының түкпір-түкпірінен жиналған 50-ге жуық өнерпаздар өз өнерлерін ортаға салуда аянып қалған жоқ. Өмірдің басқа салған ауыртпалығына қарамастан талмай, тынбай еңбектенудегі табандылықтарын, ерік жігерлерінің мықтылығын барынша таныта білді. Жүрегіне ізгіліктің нұрын қойған, мүмкіндігі шектеулі жандардың шектеусіз қабілетін аша білген осындай игілікті іс-шаралар әрі қарайда өз жалғасын таба берсе екен, дейді сайысқа қатысушы талапты жастар. Мен Күсім балалар үйінен келіп тұрмын. Жасым онда, бүгін мен өлең айтуға, мама жайлы өлең айтуға келіп тұрмын. Мен қуанышым осы өлеңді айтқан. Күшті маған ұнады, бәрі жақсы болды. Байқаудың жеңімпазы атанып, үздіктердің үздігі танылған үміткерлер өңір дамысын сайыстың республикалық кезеңінде қорғамақ. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін түнде Батыс Қазақстан облысы аумағында орайы 5 градусқа дейін суытады деп мәлімдейді Қазгидромет. Сондай ақ ауа температурасының төмендеуіне байланысты тұрғындар арасында төтенше жағдайларға жол бермеу іс-шаралары жүргізіліп, электр және байланыс жүйелерін үздіксіз жұмысының қамтамасыз етілуінде жіті ескертеді. Ал төтенше жағдай қаупі төнгенде 54-52-25 телефон нөміріне хабарласу сұралады. Құрметті көрермендер, арна тілшілерім дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Құрметті ағайын, айтар әңгімем салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Жақсы күндерде жүздескенше аман сау болайық. Назарларыңызға қазан айының 13-не арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Орал қаласында көшпелі бұлт болады, күндіз 6 градус нөлден жоғары, түнде 3 градус салқын. Ақтауда күн құбылмалы, күндіз 13, түнде 7 градус нөлден жоғары. Ақтөбеде қар жауы ықтимал, күндіз плюс 6, түнде 0 градус. Атырауда күн ашық, сынап бағанасы күндіз 9, түнде 4 градус жылылықты көрсетеді. Көкшетауда көшпелі бұлт күтіледі. Күндіз 3 градус нөлден жоғары, түнде 0 градус. Қостанайда күн бұлтты, сынап бағанасы күндіз плюс 4, түнде минус 1 градусты көрсетеді. Қызылордада күн ашық, күндіз 17, түнде 11 градус жылы. Павлодарда жауын шашын күтіледі. Күндіз плюс 4, түнде минус 1 градус. Петропавлда көшпелі бұлт күтіледі. Күндіз плюс 3, түнде минус 1 градус. Талдықорғанда күн ашық, ауа температурасы күндіз 20, түнде 6 градус жылылықты көрсетеді. Таразда күн ашық, күндіз 20 градус ыстық, түнде 10 градус жылы. Өскеменде жауын шашын күтіледі, күндіз 11, түнде 7 градус нөлден жоғары. Қарағандыда қар жауы ықтимал, ауа температурасы күндіз 1 градус жылылықты, түнде минус 1 градусты көрсетеді. Шымкентте күн ашық, сынап бағанасы күндіз 21, түнде 11 градус жылылықты көрсетеді. Алматыда күн ашық, күндіз 19, түнде 11 градус нөлден жоғары. Астанада көшпелі бұлт күтіледі, ауа температурасы күндіз 0, түнде минус 4 градусты көрсетеді.